өмір сынақтарына күліп қарадым да, ауыл жұлдыздары да менің жанарымда. Көптен іздегем сені бақыт жолдарында, сонда сезбедім неге жақын болғаныңды. Армандағы арайлы күндерім естелікке айналады бәрі. Дұрыс емес, Паша. Жоқ, мен ішпеймін, мен қойғам деймін. Жоқ, жоқ. Қонақ келген ба? Паша, сен бісің? Сәлем, Оксана. Сәлем. Құлпырып кетіпсің. Ой, қойшы. Мынау не? Ваня! Иванды тойдыру үшін келдің ба? А? Құрт көзіңді! Енді мына жерден сені көрмейтін болайын. Әйтпесе жаныңды шығарам, сен мен білесің. Болды, болды, Ксюша, сабаңа түс. Ал сен не ойладың? Сен есің дұрыс па? Қойшы енді, Ксюша, болды. Ксюша! Ксюша! Ол мұнда не істеп жүр? Кездейсоқ кездесіп қалдық енді. Содан кейін үйге жүр, қонақ бол деп шақырдым. Енді ұят емес па? Неше жыл бойы көрмеген досым ғой. Сен біздің бұл жаққа неге көшіп келгенімізді ұмытып қалдың ба? Біз бір-бірімізден айырылып қала жаздадық қой. Білем, Ксюша, кінәлімін. Сол кезде де, қазір де кінәлімін. Бірақ сол кезде маған қандай ауыр болғанын білесің ғой. Біздің ұлымыз... Саған ғана қиын болды ма? Дима менің де балам еді. Маған сенен екі есе ауыр болды, білемісің? Екі есе. Ал сен маған демеу, сүйеу болғанның орнына салынып ішіп кеттің. Ал сол шыңның ақыры немен біткені есіңнен шығып кетті ма? Кешірші мені, Ксюша. Осы уақытқа дейін мен сені қайта ішіп кетпесе екен деп қорқып келдім. Сол кезде көрген тозақ өмірім қайтадан қайталанама деп шошимын. Қорқпашы, мен ішпейін. Егер Марина болмағанда мен жынданып кетер едім. Болды енді, болғаныс болды. Енді қайталанбайды, мен саған уәде беремін. Кешір. Апа? Сіз үйден қуып шыққан аға кім? Жай, әншейін. Қаңғып жүрген біреу. Бірдеңе болып қалды ма? Сізді біреу ренжітті ме? Мына сендей қорғаным барда, мені кім ренжітсін құлыным? Отыра ғой. Шешеміз.
байқаймын, сен түк істемеген сияқтысың ғой. Ау? Неге мына жерді жинап болмағансың деймін? Оксана апай, маған бір ой келді. Бұл ойда бір мән бар сияқты. Гранж стиліндегі дүкен. Қазір батыста өте кең таралуда. Көрсетем мен саған гранжды. Көп сөйлемей жұмысыңды істе. Жарайды. Алло, Томпақ? Мәтек, қалайсың? Ой, мен курортта жүргендеймін. Өзің қалайсың? Мәз емес, Мансұр қырып жойып жатыр. Егер жақын арада бір әнші қыз таппасақ, бізді жұмыстан босатамын дейді. Сен қашан келесің? Мен әзірше келе алмаймын. Мүмкін бір кеңес берерсің? Енді кешірші досым, мен қазір өзім жердің бір түбінде жүрмін. Енді әкетіп бара жатқандай періште болмаса да. Даусына көркі сай дегендей біреу болса жақсы болар еді. Ең бастысы ән айталса болды. Елші, өнер кеніші дегендей, бәлкім сол сен жүрген жердің түбінде ел алдына шыға алмай жүрген. Таланттар бар шығар? Енді ойлану керек. Досым, мен саған өзім кейін хабарласам. Тағы түк бітірмей тұрсың ба? Оксана апай, мен жұмыс мәселесі бойынша. Таза ауа, қандай табиғат. Меруерт? Мәди, мен мұнда біреу-міреу бар екен білген жоқпын. Сен дауысың керемет қой? Асыра сілтемеш. Сен нағыз әншісің. Енді әрине мен сияқты емес. Иә, саған жету қайда? Біздің топта өнер көрсеткің келе ме? Қалжыңың ба? Жоқ, қалжыңдап тұрған жоқ, мен рас айтам. Біздің балалар топқа әнші таба алмай жүр. Ал ол әнші болса осында тұр. Иә, мен қалай ән салатынын білесің бе? Менің даусым өте тұнық әрі керемет. Бәріне ұнайды. Ылғи ән салғанда жұп болсын деп күтіп отырады. Олай болса Томпаққа хабарласып, қуандық қояйын. Тұра тұр. Мен онда қалай барам? Менің жасым небәрі 17-де үйдегілермен жібермейді. Бұл әрине күрделі мәселе. Бірақ бір амалын табармыз. Сен былай істе. Қазір үйге бар да, әкең айт сізге біреу хабарласады де. Тез арада дүкенге жетсін. Кім оған хабарласады? Сен уайымды ма? Мен оны өзім шешіп қоямын. Әке, тезірек. Не болып қалды өзі? Қазір көресіз ғой. Сіз осында тұрыңыз. Түсінбедім, кім хабарласатын? Әкетай, қазір сізге біреу хабарласады. Қап, телефонды ұмытып кеттім. Әке! Қалжың ғой, қалжың. Қарай көр, дәл уақытында хабарласып тұрған. Алло, тыңдап тұрмын. Алло, қайырлы күн. Амансыз ба? Алматы қаласы аграрлық колледжінен хабарласып тұрмыз. Иә. Yeah. Сіздің қызыңыз Меруерт Қалыбекова біздің колледжге қабылданды. Меруерт колледжге түсті? Осы аптада емтихан болған. Соның нәтижесіне сәйкес оқуға түсті. Ол қашан түсіп жүр? Үйден ешқайда шыққан жоқ. Емтихан онлайн түрде өтті. Керемет жаңалық.
Ал оқуы ақылы ма? Қызыңыз грантқа түсті. Мәссаған, керемет жаңалық. Ал мекен жайларыңыз қай жерде? Қаланың ортасында. Рахмет хабарласқаныңызға. Рахмет. Қызым, құтты болсын. Құтты болсын. Жарайсың. Жарайсың менің алтыным. Жарайсың. Жаман емес? Сендірген сияқтын. Енді мына қыз осындай алаяқтыққа барғанымызға татитын шығар. Ол жағын көре жатармыз. Жас қызды жалғыз өзің қалаға жіберу дұрыс емес. Бірақ ол оқуға түсіп тұр ғой. Апа не болып қалды? Тағы да Сәкен ба? Сәкен емес. Меруерт. Ол Алматыға оқуға түсіпті. О, бұл керемет жағдай ғой. Керемет жаңалық. Ойланатын несі бар? Оқуға жіберейік. Бірақ енді жалғыз өзің үлкен қалаға қалай болар екен? Қаланың аты қала дегендей. Бір жағынан енді жүнгіліге бара жатқан жоқ қой. Маңайында адамдар бар деп те ойлап қоямын. Сәкен, Меруерт өз күшімен колледжге оқуға түсіпті. Мүмкін емес. Рас айтам. Тіпті менен де озып кеткен ба? Енді солай болып тұр. Онлайн емтихан тапсырған, түсіп кеткен. Ал сен әлі жүрсің. Әке. Барса барсын. Рахмет. Бәлесін қарай көр. Бәрін сырттан тыңдап тұрыпты. Әкетай. Қу қыз, ә? Құтты болсын, қызым. Құтты болсын. Я, не әңгіме болып жатыр? Мәди, мені оқуға жібердім. О, құтты болсын. Ал, оқу қашан? Ертең. Ертең? Ертең? Әсел, сағат 10 болды. Жата ғой. Әке, тамақ жалмадық па? Жоқ па? Қазы ма? Мынау менің алтыным. Мынау менің томпағым. Мен ше? Әй, сендерді қойшы. Құтты болсын. Мәди, сен де менің баламсың. Кел, қуанышты бірге бөлісеміз. Мәди, қайдасың? Менің өмірімдегі ең маңызды жансың, дегенің қане? Thank you.
Сонда сен менен қашып кеткенің бе? Қызым, жолың болсын. Құлыным, аман бол. Болды енді. Қызымыз алысқа кетіп баратқан жоқ. Үйдің қасында. Болды. Күт мені қалам. Жаңа жарқын жылдызым келе жатыр. Сөмкелерің бәрін тиіп қойдым. Кешіп қалмаймыз ба? Сен не істеп жүрсің? Қайда барасың? Сенімен бірге барып, курорттарыңа аманаттап кетем. Оның не қажеті бар? Мен бала емеспін ғой. Енді сен қалаға алғаш рет бара жатсың ғой. Жоқ, мен өзім ақ бір роман табамын. Өзім деген болмайды. Мен өзім барып, жатақханаңа орналастырып, бірақ қайтам. Әлде менен бірдеңен жасырып тұрсың ба? Жоқ. О не дегенің қайта екеумізге көңілдірек болады. Керемет. Алматы сонда үлкен. Бұл әлі автобекет қана ғой. Қаланың іші бұдан да әдемі. Мен әкеп тастағаның үшін рахмет аға. Ары қарай жолды өзім ақ табармын. Тоқта. Сен қалаға алғаш рет келіп тұрсың. Әлі жолды білмейсің ғой. Телефоным бар. Не дегенмен 21-ші ғасыр ғой. Бірақ байланыс қай жерде ұстайды екен? Жақын маңда дүкен көріп тұрсыз ба? Ақымағым-ау. Үлкен қалада ондай мәселе атымен жоқ. Сен білсең телефоныңды қараш. Шын ба? Иә. Міне керемет. Байланыс барлық жерде бар. Мен енді анық жоғалмаймын. Кездескенше аға. Тоқта. Сен есіңнен адасқанбысың? Әлде миыңды телефон жаулап алған ба? Сен тым құрыса жатақханаға қалай бару керектігін білмейсің әлі. Мен ересек адаммын. Өзім тауып, өзім жетіп алам. Ал сіз кете беріңіз. Әне ауылдың автобусы келіп тұр. Жоқ, олай болмайды. Жатақханаға өзім апарып, тыныш ауылға қайтамын. Қане. Мекен жайын көрсетші. Қане. Міне. Қызық екен. Колледж қаланың қақ ортасында. Жатақхана мүлде басқа жақта. Қазір біздің мекен жайға нешінші автобус баратынын көріп алайын. 7 ме, 7 ме? Жігіттердің алдына ұят қалатын болды. Бәрін меруіртпен қабырласықтың езді байланысты ұстамай қалады ғой. Қарай көр, қарындасын қатты жақсы көріп қалыпты өзі. Уайымдап жатыр. Мәди, сөйлесіп болған соң маған кірші, көмегің керек боп тұр. Жақсы. Қайырлы күн. Мен қалаға жеттім. Сен топақ күтіп алды ма? Құсынысыңызға рахмет, бірақ мен ағам өзі апарт тастайым деді. Енді істейміз? Білмейм. Мен жатақхананың мекен жайын нақты білмейм. Сіздерде екі жатақхана ғой, ә? Бәрі түсінікті. Қазір сен жолдан іліп әкетеді. Иә, жақсы. Меруерт, әне бізге баратын автобус келіп тұр. Кеттік. Автобусқа отырғалы жатырмыз. Сау болыңыз. Жүр.
Алло. Алло, Томпақ. Бұл мен. Қарындасың қайда жүр? Я, төтінші жағдайлар боқ болды. Досым қазір жоспар өзгерді. Жоқ, мені мұқият түнді. Түсіндім. Керек. Бұл қыздар жатақханасы ғой, сені онда кіргізбейді. Жүрт, сен колледжге шынымен түстің бе өзі? Мен... Кешіріңіз, бұл қыздар жатақханасы ма екен? Иә, мен әпкеме келген. Рахмет. Жарайды, жақсы. Өзің кіріп орналасы бол. Ал қарындасым, сабағың жақсы оқы, бізді ұятқа қалдырма. Тәртіпті бол, жарай ма? Уайымдай бермеш, Марат, бәр жақсы болады. Жақсы, сау бол. Рахмет. О, сәлем. Меруерт деген сен ғой. Сәлеметсіз бе, иә? Қалай жеттің? Ал сіз кімсіз? Танысып қойық. Мені Томпақ десең болады. Томпақ десе, Томпақ екенсіз. Мен Меруертпін. Өте қуаныштым. Онда не тұрыс? Кеттік клубқа. А, бір минут. Қазір. Рахмет, бауырым. Ұсталдың. Кім ұсталды? Екі рет ұсталдың. Мәне. Қайсын? Өтіп жатсын? Қазір әкем ұрлады. Онда бұлай. Бұлай. Әсе апай, сізге жедел хат келді. Оксана апай беріп жіберді. Кімнен екен? Білмедім. Енді мүмкін Меруерттен шығар. Телефон соғып хабарласа алмаған соң жеттім орналастым деп жазып жіберген шығар. Әкел, оқиық. Болат, тыныштық па? Айтсыншы. Атамыздан айырып қалдық. Атам. Кеше ғана есімізге алып отыр едік. Апа, сабыр етіңіз. Ол кісінің жасын бәрімізге берсін. Тір адам болғасын тіршілігін жасайды, Әсия. Қайғырма. Апа, жүз үш жасқа жеткен де бар, жетпеген де бар. Мойымаңыз. Я, иманды болсын. Жарайды. Біз жолға дайындалайық. Yeah.
Оо, бүкіл отбасы болып күтіп тұрсыздар ба? Ә, жеттің бе балам? Біз жаназаға кетіп баратырмыз. Иә, Марғұлан аттан қайтыс болды. А, иман саламат болсын. Жарайды, біз жүрейік. Жүрейік. Ал сендер үйге үй болыңдар. Байымдамаңыз, апа. Бәрі жақсы болады. Тез-тез қайтып келмейді. Тез-тез қайтып келемін. Жолдарыңыз болсын, әке. Рахмет. Бұл әрине ауыр жағдай. Бірақ түні бойы кино көретін мүмкіндік туып тұр. Ал мұндай мүмкіндік күнде келе бермейді. Мен мысалы қорқынышты кино көрген жақсы көремін. Сендер жігіттер. Отбасылық қорқынышты кино көру мәселесі осымен бітті. Ассаламу алейкум, жігіттер. Уәлейкум ассалам. Қалайсыңдар? Сәлеметсіздер ме? Сәлем. Кел, жайғаса ғой. Мәссаған, оның бе түсім бе? Өзің көріп тұрғандай? Айтқым келгенім, мен сіздерді тек инстада көрген. Біз негізі WhatsApp-та да бармыз. Сәлем, жігіттер. Мына сұлу қыз кім болды? Жанкүйерлерің бе? Бұл қыз... Жарайды, маңызды емес. Жігіттер, өте беделді кісіден керемет тапсырыс келді. Музыканттар да керек. Әнші сіз өнер көрсете аласыңдар ма? Бірінші рет емес қой. Онда жарайды, дайындалыңдар. Жарты сағаттан соң мейрамханада кездесеміз. Жақсы. Мен бармын ғой. Біз әлі сені тыңдап көрген жоқпыз. Мен сіздердің барлық әндеріңізді жатқа білемін, рас айтам. Жоқ, айналайын, біз ондай тәуекелге бара алмаймыз. Меруерт, ренжімеш. Біз сен алдағы уақытта тыңдаймыз. Ал, кетік пе, жігіттер. Қорқты жүріндір қой. Не болды қызықсау? Мұны айқайын мен әсетті оятасың. Не ұқтамай үшіндер? Не кино көрі келіндер мәне мен? Құсында чипсені сөзінді өзім алғам. Керек өт сол. Жоқ, рахмет. Біз жай саған қайырлы түн түнін деп келдік. Ондайларын жоғы дөй сендердің. Енді түннің бір уағында қорқынышты фильм көрген қалай болар екен де. Оның үстіне ауылда бірнеше оқиғалар болған. Қандай оқиға? Мәди. Мәди, білесің ба? Біздің ауылда осыдан бірнеше жыл бұрын бір кішкентайға жоғалып кеткен. Қазір ауыл адамдары сол қыздың елесін түнде ауылдан көреді екен. Жай айтса екен, біз ұйықтайық. Иә. Қайырлы түн. Иә. Қайда кеттіңдер? Thank you.
Шынмен қорқып кетті ма? Білмеймін, барып көрейік. Өңімде бұл түсінбе, өңімде түсінбе. Мәді ескіншіні, бұлың барлығы түс. Бұлың бары түс, түс. Бұлың бары түс. Қорғақ батыр, мұнда отыр. Мен терезеден, сендер осы жерден. Келістік пе? Меніңше біз қатты әсірелеп жібердік ау деймін. Оны тауып алу керек. Іштен етпейді. Ертең өзі келеді. Кеттік. Кеттік. Мынау қойдан шыққан сылқым тағы. Сен кіміз? Мұнда не жоғалттың? Мен жаңа әншімін. Не болды? Жаңа әнші? Сен өз айнадағы түріңді көрдің бе? Түріме не бопты? Тіліңе ие бол. Әйтпесе таяқ жейсін. Саусағының ұшын тигізіп көр. Күзетшілер далаға шығарып жіберсін сен. Ана кісіні көрдің бе? Ол менің әкем. Мына жердің қожайыны. Ұқтың ба? Сондықтан да ма? Қожайыны? Демек, осында шешім қабылдайтын сол кісі ғой, е? Әрине. Қайырлы кеш, достар. Мен байқаймын, сіздердің көңіл-күйлеріңіз керемет сияқты. Ал біз сол керемет көңіл-күйлеріңізді одан да жоғары көтеруге барынша атсаласамыз. Ендеше, біздің әндерімізді қабыл алыңыздар. Бәріңе сәлем. Мен осы топтың жаңа әншісі Меру Еркін. Біздің орындайтын әніміз сеземін бәрінде. Ойнасаңдар. Өмір сөзсің
түсін әніме сен. Сеземін бәрінде, ертеңі ұмытамын күнде мұңымды. Достар, сіздерге мыңда бір алғыс. Ал біз көп кешікпей сіздермен қайта қауышуға асықпыз. Рахмет. Мәди? Сен не істеу үшін түнделет? Жүрмі сен үйіңе жетіп салайын? Жоқ, маған үйге баруға болмайды. Мен онда күтіп отыр. Кім? Айтпай қойыншы. Не себепті? Тыныштық па? Мен үйге баруға қорқамын. Жарайт, жүр біздің үйге барайық. Жүр. Рахмет, Рамзан. Қандай керемет айнат. Саған ұнады ма? Жарайсың. Демек, меруертсің ғой, е? Иә. Құттықтайым. Сізге ұнады ма? Ұнады. Меруерт, сен сахнадан қорықпайды екенсің. Бұл жақсы қасиет. Қызым, ертең меруертті алда шопинг жасап айтыңдар. Не? Салонға да кіріп шықсаңдар болады. Шашын бірден істеу керек. Бүрсі күні бізде банкет қойшырған. Иә. Yeah. Сол банкеттен мен меруертті сахнада көргім келеді. Бірақ әке... Қызым, айттым бітті. Кешіріңіз, бірақ менде оған ақша жоқ. Меруерт. Ол мәселе емес. Егер жетпей жатса, қызым, сен қос сол. Қызым. Рахмет. Меруерт, қайдан келдің? Ынтымақтан. Ынтымақтан? Иә, мен Мәдидің немере қарындасымын. Түсінікті. Шерхан, жігіттерге айт. Мұны ешкімге тіс жарып айтушы болмасын. Әсіресе Сабинаға. Жақсы ма? Түсіндім. Ал, жақсы Меруерт, сәттілік. Жақсылап дайындалыңдар. Жарайсың, Меруерт. Сен қыз не де болса бүгін сахнаны жандырдың. Жігіттердің репертуарындағы әндердің барлығын қайдан жатқа білесің? Ауылда жүріп жаттап алдым. Мені қабылдады ма? Басекең таңғалысына қарағанда қабылданған сияқтысың. Мен Мәдидің осындай қылықты қарындасы бар екенін білмеймін.
Ал мен сізді бірден таныдым. Мәдиді ауылға іздеп келіп едіңіз ғой. Я, есіме түсті. Айтпақшы, сенің анаңның шайы өте дәмді. Жарайсың, Ерберт. Біз күтпедік. Өте тамаша. Сезбедім неге жақын болғаныңда армандағы арайлы күндерім есте.